беларусь пен польша шекарасындағы жағдай аптаның басы дүйсенбіде польша шекарашылары беларусь шақтан өткісі келген мыңдаған босқынды еуропа аумағына кіргізбегендерін кіргіз мәлімдеді содан бері жағдай ушығып кетті поляк шекарашылары мен жауынгерлері тірі қалқан түзген ал мигранттар джермани джемany деп айқайлап олардың негізгі мақсаты польша емес германия екенін аңғартқылары келген польша билігі алдағы уақытта шекарадағы жағдай ушығып әскер күшін қолданудан басқа амалымыз қалмауы мүмкін деген ал беларусь билігі жағдайға қатысымыз жоқ мигрант мигранттар өздері жиналып деп отыр алдында таяу шығыс пен африкадан минскіге мигранттар ұшып келгені туралы хабар шыққан жалпы шекарадағы дағдарыстың басталғанына бірнеше ай мұның алдында да еуропа одағы беларусь басшысын мигранттарды литва латвия және польша шекарасына әдейі жіберіп жатыр деп айыптаған лукашенко әрине айыптарды жоққа шығарады польша мен литва шекарасындағы миграциялық дағдарысты лука... дағдарысты лукашенконың еуропа одағының санкциясына жауап ретінде жасап жатқан гибридтік соғысы деп санайды былтыр еуропа одағы александр лукашенко президент сайлауында белден басып отырып жеңді оппозицияның бейбіт наразылық шекарасын қатыгездікпен басып жаншыды деп оның режиміне санкция салған еді сондай ақ польша мен беларусьтың тәуелсіз басылымдары лукашенко режимнің шлюз операциясы жайлы жазған минск таяу шығыс пен африкадан келген мигранттарды беларусь арқылы еуропа одағына жіберуді жоспарлайды ал еуроодақ мигранттарды шекарадан өткізгісі жоқ мигранттар болса шекара бойында ас өте қиын жағдайда жатыр бұған дейін бірнеше адам суықта тоңып қайтыс бол хабарланған демек беларусь билігі зәбір көргендерге қайырымдылық танытқысы келген кейіп тантат, бірақ негізгі ойы қандай екен байқау қиын емес тек зәбірленгендерге неге өздері пана болмайды екен ресми берлин шекарадағы дағдарысты польша мен германия шеше алмайтынын айтып тіпті канцлер қызметін уақытша атқарып отырған меркель ресей президенті путинге екі рет хабарласқан лукашенкоға ықпал етуді сұрап меркель мигранттарды еуропа одағына қарсы қоюды адамдыққа жатпайтын тірлік деп атаған алайда минск әрі қарай ушықтырып барады аптаның соңында беларусь басшысы александр лукашенко еуропаға газ тасымалын бөгейтіндерін айтып қорытпақшы болды александр лукашенко қағаз жүзінде еуропаға газ тасымалын тоқтату жөнде бұйрық бере алады бірақ бұл транзит дәлізі жөнде келсім шартқа қайшы ресей президенті владимир путин ресей арнасының тілшісіне солай деген путин мәселені лукашенкомен талқыла, талқылайтында жеткізген ол сонымен бірге ресейдің беларусь пен еуроодақ шекарасындағы миграция дағдарысына қатысы жоғын айтқан оның сөзінше шекарадағы мигранттарды ресейлік әуе компаниялар жеткізбеген еуропа шекарасына ол адамдарды белгілі бір топ бағыттап жатыр ал оған мүдделі топтар еуроодақтың өзінде отыр деп санайды алайда минскінің бұл ойының режиссері мәскеу деген болжам бар